Барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дир. Достар, бүгінгі видеода біз, достар, Халкқа айналатын боламыз. Халк болып мобтарды, короче, өлтіретін боламыз. Ал енді мен көп созбаймын, кеттік видеоға. Так, достар, Халкқа айналу үшін бізге осы керек. Давайте Халкқа айналайық. Ал кеттік. Ал хоп, көрдіңіздер ма? Мә, чё там, ей, кім бар маған қарсы шығатын? Кеше, жылқы, мен сені айырып жіберейін. Мә, ой, на! Все, достар, көрдіңіздер ма? Бүкіл мобты, достар, бір удармен өлтіреміз ғой, короче. Қараңыздар, мына, мынаған барайық. На! Жарайды, достар, бұлар қызық емес шығар, сіздерге басқа да атакалар көрсетейін. Мына қараңыздар, мынандай смач бар, бам! Потом мынандай супер смач бар. Так, мобтар бар ма көп? Короче, жанында тұрған, короче, осы зонада тұрған адам, мобтардың бәрі өлетін болды. Қараңыздар, екі овца тұр ғой, міне, қараңыздар. Супер смашты басамын ғой. Бір, екі, үш, на! Көрдіңіздер ма, достар? Так, еще қазір, қараңыздар, мынандай бірдеңе болған. Қалай істейтін еді? А, вот осылай секірген кезде, короче, астыға бүкіл күшпен түсесің ғой и мобты айырасың осылайынан, короче. Иә, достар. Сосын, достар, так, мынаны мен түсінбей қойдым, не екенін. Походу, мынау күш емес, какой-то нәрсе қойдым. Так, қазір көреміз. Иә, достар, мынау какой-то бір бәле қойдым, керек емес бізге. И, достар, мына Халктың түр түрлері бар. Міне, қараңыздар, мынау обычный Халк, ал мынау болса бізде Халк гладиатор. Міне, көрдіңіздер ма? Түрін де өзгертуге болады. Навыктар өзгермейді, просто жай түрлері ғана өзгереді. Міне, хоп, хоп, хопа, короче, осылай. И тағы да бізде, достар, қыз Халкқа да айналуға болады. Если қыздар ойнайтын болса, осындай түрлері де бар. Мынандай тоже осындай түрі бар, қазір көрсетемін. Міне, вот, қара жасыл дейді ғой, вот осындай сұрма или, короче, сондай Халкқа айналуға болады. И осындай қыз Халкқа айналуға болады. Егер қыздар ойнайтын болса, вот осылай жүре берсеңдер болады, короче. И так, бұл қыздың тағы да басқа түрі бар, міне, осындай киіммен, достар. Және де, достар, қызыл Халк бар және қызға да, ұлға да бар. Қараңыздар, міне, көрдіңіздер ма? Ей, көрдіңіздер ма, достар? Ең мықты шығар қызыл Халк. И қызға түрі бар, қазір көрсетейін. Так, міне, вот, көрдіңіздер ма? Короче, осылай ма, ма, ма деп любой мобты өлтіріп жүре бересің ғой, короче. Так, и, достар, так, мен тағы да бір атаканы көрсетпедім ғой. Давайте оны кімге, Варденге тестировать етіп көрейік. Комбат, давай, е, Варден, на, на, на! Е, че за мощный атакалар мынау? Мә, мә, мә! Выживаниеде төбелестірсем, достар, эпичный болатын шығар, иә. На, на, на! Так, давайте оны топормен көрейік. Так, на, на! Достар, мына Варденнің 500 хпсы бар, еще білетін шығарсыздар. На, на! Достар, мына мен тигізу қиын да. Е, смачты көрейік, давай. Мә, супер смач! Е, асқа кіріп кетті, черт, қорқып қалдым ба? Давай, жата бер. Давайте, достар, кеттік енді. Кімге барайық? Давайте Эндер мирға барайық та, драконды өлтіріп көрейік, қызық. Так, достар, мен порталға келдім. Давайте енді мына драконды өлтірейік. Кеттік, бері кел, қайда қашып барасың? Үстіге қарай ұша аламын ба мен? Жоқ, творческийде ұша аламын, бірақ былай секіріп ұша алмайсың да. Так, давайте қонғанын күтейік бұл черттың. Оған дейін мыналарды сындыра берейік. Кеттік. Ал, достар, достар, сіздер мені қолдап кетіңіздер. Мен жаңадан келген ютубер боламын. Осылай бүкіл ойыннан осы, короче, сіздерге контент түсіріп отыратын боламын. Так, сіздер мен 100 подписчикке жеткізіп тастасаңыздар, мен қуанып қалатын едім. 14 ақ подписчик жетпей тұр. Так, астыға түсіп кеттім супер смашпен, ё. Так, үстіге қарай барайық, бүкіл несін сындырып тастайық. Мынаны сындырамыз и мынаны сындырамыз. Қазір драконды қанша попыткадан өлтіретінімізді көретін боламыз, достар. Так, сынсайшы, ей! Тоқта, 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 түсу керек. Ә, бәсе. Кеттік енді анда. Хоп, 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 хоп! Ойбай, ойбай, ойбай! Осы мынау красный Халк опасный ғой, иә, агрессивный ма? Так, мынаны сындырамыз. Давайте осылай өлтіре берейікші оны. Хпсын толтырып үлгермейді ол по любому. Ей, на, дракон, давай, кел ұшып. Қашан толтырасың хпыңды? Қа, мен сені Красный Халкпен бар ғой, нұқимын ғой басыңнан. Давай, давай, тезірек түс жерге, ей, черт. Достар, еще че то қараңғы ше, ночное зрение ешкім че то істемей жатыр. Давай, давай, кел, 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 кел. На, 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 супер смаш, бәрін көреміз ғой, достар. Черт, неме, хпсын толтыруға қайтадан кетіп бара жатыр. Давай, кел, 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 кел. Смачпен бәрінен ұрып жіберейін сені. Смач істемей қалды, иә? Тоқта, тоқта, супер смачты көрейік. Ой, бұл, достар, а, жоқ, істеді, істеді, істеді. Қараңыздар, жарты хпсы кетіп қалды ғой. Короче, достар, осы, міне, осындай моб. Егер мобты көрсеткенімді қаласаңыздар, ссылкасын бергенімді қаласаңыздар, описанияға тастап кететін шығармын, достар. Или болмаса Гуглға жазсаңыздар болды, «Халк мод Бедрок» деп. Вот сол кезде бірінші болып шығып тұратын болады мкп мкп хабтан, содан алып алатын боласыздар ғой. Короче, егер жазу білмесеңіздер, мен модтарды Майнкрафт Бедрокқа қалай жазатынын келесі видеода көрсететін боламын. Егер мына видеода көп лайк болатын болса, комментарийға жазып кетіңіздер, кім білмейді, мен көрсететін боламын сосын келесі видеода қалай модтарды жазу керек екенін Майнкрафтқа. Так, жарайды, келсін. Қараңыздар, уже жарты хпсы жоқ, көрдіңіздер ма? Біздің Красный Халк дейтін самый мощный ғой мына жақта. Ты че, на, оған ровно ешкім жоқ мына жақта. Так, давай, кел, кел, кел. Давай, мынамен ұрып көрейік, достар. На, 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 на. Көрдіңіздер ма хпсының қалай кетіп жатқанын? На, эндермен, че там? Давайте ұрып көрейік. Өліп қалды ма? Иә, өліп қалды супер смаштан. Так, о, эндер дракон кет. Мә, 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 қашпа, е, черт. Достар, мынау ұша береді, мына баяғыда өлтіріп тастайтын едім ше чертті. Кел, кел, кел. Осы айынан ұрамын сені топормен, дүңк өткізіп, мә деп, супер смачпен, мә, на. Ойбай, эндермен, кешірші, байқамай қалдым. Так, давай, давай, кел, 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 кел. Хоп, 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 хоба. Достар, мә, достар, мына мод маған жақсы ұнап қалды ше, әдемі шыққан мод екен Бедрокқа. Давай, соңғы штрихтар қалды, соңғы хпсы қалды. Давай, давай, черт, бері келе, давить етіп тастаймын мен сені. Давай, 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 на, душ. Болды, достар, дракон жеңіп тастадық. Тадам, достар. Так, достар, еще мында бір босс бар, егер төбелескілеріңіз келсе, өз модтан көрсетемін сіздерге. Давайте үйге қарай барайық. Пропуститті басамыз и өз мирімізға келеміз. Так, мына жақтамын ба уже? Е, қайдан көрсетемін сіздерді? Достар, қазір көрсетемін мен ол боссты. Мына жаққа кіресіздер де и мына жұмыртқаларды басасыздар мобтардың, и осы жерде, міне, вот осы Халк, міне, бұнымен де төбелесіп көрсеңіздер болады выживаниеда, достар. Сосын төбелесіп көретін боламыз, егер қызық болатын болса. Так, мынау менің досым болған соң ұра алмаймын, походу. Иә, а, жоқ, ұра алады екен. Смач, бері келе. Үй, мынау не болып кетті? Экран қайда кіріп кеттім мен? Бері келе, мә саған смач, на, супер смачпен көрейік. Ой, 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 достар, мынандай қыпсы көп екен, өлтіру қиын болады, по идее ше. Міне, достар, осы босспен де төбелессеңіздер болады выживанияда или дракон, солармен, мынамен даже өтсеңіздер де болады. Короче, осы енді, достар, мод егер ұнаған болса, давайте арнаға тіркеліп, лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. Мен осындай көп видеолар түсіп отыратын боламын, егер сіздер мені қолдайтын болсаңыздар. Сіздермен болған мен, Дизер, достар. Сау болыңыздар.